Алматыда жоқ жоқ, Астанада жоқ жоқ, шудың бойында жүр, қошеметтеріңіз достар. Шудан келіп тұрмыз. Сондықтан шулап жіберіңіздер. Иә, сонымен мінекей, шудың бойында әнінің авторы, әр орындаушысы осы Ахан Отыншиев. Қазіргі таңда кез келген іс-шараға барсаң, дәл осы ән шырқалып жатады. Тіпті қазіргі таңда Серікбол Сайлаубектің конкуренті болып кеттіңіз. Жоқ, ол ағамыз... Негізінде біздің эстрадада ең... Солай айтады. Энергетикасы мықты, кәдімгідей осындай... Қалай айтса болады, шансон дейміз ба, мынандай жуан дауыспен, кәдімгідей рух беріп, жігерлендіріп, жігітше айтатын әншілердің бірі осы Серікбол Сайлаубек қой. Соған енді мінекей бәсекелес пайда болды. О кісіге дауысым жетемейді мен. О кісінің дауысы деген... Шудың жігіттерінде деген қарапайым! Деп болғанда мен өзімді айтыстайым дұжа. Ел мен жерге, ест, өзім бүйтіп қоймысың. Жетпей деген деп қойын. Бұны қазір тек қана шудың адамдары түсініп жатыр негізі. Иә, шудікілер түсінеді, қалада жүргендер, жастар түсінеді анау. Екі ортада жүрген. Енді жалпы, жалпы камера қарап шуда жүргенде барлықтарына таныстарыңа сәлем айтсаң болады. Апамнан бастай. Баста! Ей, яқ, мен айтпадың дейді қойдың. Баста, апаңнан бастай. Апа! Апам! Апама, негізгі менім атама, менім атам ән айтқанда ана акустикаларға шығу дедің дегенді де ана ауылдың атамыз ғой. Микрофонды бергенде микрофонды абалап тамадылар. Колонкалар жарылып бұл дейді атама. Атам жаңағы өлең айтқанда сол кісіге қарап мен әнші болдым. Сол кісіден келатыр, әкем өлең айтпайды, анам өлең айтпайды, атам айтады. Біз негізгі жалпы Мойынқұмнанбыз. Мен Шуға көшіп келдім, Шудың тұрғынымын, Шудың атынан шығып жүрмін. Шудың бойында, енді Шудың бойы деген елдің бәрі өлейді. Неғып Шудың бойында, мағынасы қайды, сенің мойныңда. Не деген әңгіме ол дейді енді, Шудың бойы деген, ыстық көлден басталады. Содан басталады, Созақ жаққа дейін барады. Соның бәрі Шудың бойында. НАТО пошло. НАТО пошло. Сол жағдай сондай, в общем. В общем, мен қайттым, короче. Негізінде бұл әннің шығу тарихы қандай? Жаңағыдай шудың бойында жүріп, серуендеп жүріп, қыдырып жүріп. Шыққан ән ба қалай? Иә, бұны негізгі жалпы өзім деп айта алмаймын. Қасымда жолдас дос балаларым бар. Сол бір досымнан кеткен бұл ән. Өзің айта бер. Автор өзің бол, мені светит етпей қой дегендей әңгімелер болды. Аха. Бәрекелді, сіздің бұл әншілік негізгі кәсібіңіз бар, мына шудың бойында әніне дейін немен айналыстыңыз? Жалпы мүмкін сіздің негізгі жұмысыңыз бар? Шудың бойында әніне дейін біз шөппен, миямен айналысқамыз. Жоқ, ондай шөппен... Шөппен айналысқамыз, лекарство. Жаңа, мия тамыр дейді. Аха, көп жерде сұрайды, немен айналысың дейді. Шөппен қол шөп, бірақ шудың бойында жүргеннен кейін жаңа бір түрлі екен, шөппен айналысың деген. Ол тамыр деген. Сұңғыла деген тамырмен, әкем стек білетқан, бұрыннан стек білетқан, сөнген мия деген тамырмен айналысамыз. Лекарство. Ол шөп. Емге арналған дәрі. Яғни біздің Ахан медицина қызметкері. Иә, медицинам бітірген. Бәрекелді. Медик деп айта берсек болатын шығар, иә? Медиок қой. Медиок. Негізінде сіз миямен айналысып жүріп, сонымен қатар түрлі сайыстарға, конкурстарға қатысқан екенсіз. Келе жобаларға қатысқан екенсіз. Қатысқам, бағым сынайын деп X-фактор отыр екен. Ендеше көрейік, сол жерде шыққан. Экранға назар аударамыз. Зрителям поклон, жюри поклоняюсь. Мына жерде қыз болмысы ғой, брат. Маған да бір сәлем. Представьтесь, пожалуйста. Вам тоже. Сындау. Ахан Отыншиев. Милашкасың ғой мына жерде. Да, сразу. Чем вы занимаетесь, скажите? Предприниматель. Занимаемся бизнесами, лекарствами. Почему решили приехать там на конкурс? Почему приехали? Потому что бизнес, если успешный, удачный. А я люблю петь и пою всегда, и музыки сочиняю, песни продавал. Ну давай, Аханчик, радуй нас.
птица счастья Николай Гнатюк. Главный тургыздым мен. Украина. Выберем меня, выберем меня, птичка счастья, да, в дружнего дня. Где-то гитара звенит. Бәрекелді, құрметті достар, қошеметтеріңіз. Сонымен, құрметті достар, Ахан Отыншиев. Негізі жақында ғана Шудың бойында екі атты әніңіз шығыпты. Иә, Шудың бойында екі атты әнім осыдан бір ма екі күн бұрын шықты. Қазір енді шулап атыр, естіп атыр көзімізде. Әрмен қарай шулай берсін деп тілей, құрметті достар. Әрмен қарай, құрметті. Рахмет, Ахан. Рахмет. Еліме кәдімгі анау Американың кинолары бар ғой, сол сияқты Шудың бойында үш шықсын, Шудың бойында төрт. Восхождение дейді ғой жаңағы, возмездие. Возвращение короля Шудың бойында три. Шудың бойында возрождение. Шудың бойында возрождение. Бұл кете берсе, жақсы болса, Денис құсап кете береді ғой. Денис. Так, Шудың бойында екі. Жақсы ән, өзіме қатынады, елге де ұнаватырық. Қарсалыңыздар, ол да осында. Сендерге де ұнай. Сендерге де ұнасын. Бәрекелді.